Өскеменнің шетіндегі Шмелев Лок ықшам ауданның тұрғындары бірнеше жыл бойы ойдым-ойдым жолмен жүруге мәжбір. Елді мекенге су құбырын жеткізушілер ауыл үшін қазып тастаған. Соның кесірінен мұнда көлік қозғалысы қиындат. Автобус пен такси ықшам ауданға кірмей айналып өтеді. Бұл жолмен коляскамен жүруге вообще невозможно. Коляскамен жүрмейміз, әрең-әрең барып келеміз таксимен, машинмен. Шахар шетіндегі шағын аудан тұрғындарының көрген күні осы. Олар жол жүрін айта-айта шаршаған. Скорый келмейді, скорый түгеспен бізді әрең табады, жол жаман, өте нашар. Такси бізді алмайды, өткені бүкіл таксилерім бәрі біледі, біздің жолымыз жаман екенін. Көмек еш қажақтан жоқ, сондықтан біздің жолымызды тез-тез бітіріп берулеріңізді сұраймыз. ЖКХ бізге 2 жыл болды, гравийден отказ беріп отыр, финансирование жоқ дейді. Біз білгіміз келеді, финансирование қайда кетіп жатыр. Бұл сұрақ қазірге жауап табылмай тұр. Елді мекенге су желісін тартқандар бір шақырымға жоқ асфальтты қырып тастап құм төккен. Тұрғындар осыған наразы. Объект реализуется с паузой в 2 года. Нысанның құрылысы ақшаның жоқтығынан 2 жылға созылып кетті. Әсіресе қар ерген кезде қиындық тудырады. Ойдым-ойдым шыққан жолды қалалық коммуналдық қызмет қалпына келтіруге тиіс, бірақ қазынада қаржы жоқ. Бұл жұмыс жоспарға сәйкес жүргізіледі. Жолды толық жөндеу келесі жылдың бюджетінен бөлінетін қаржыға байланысты болады. Шенеуніктердің жауабы осындай. Ендеше қала шетінде ықшам аудан тұрғындарына қаржының бөлінгенін күтуден басқа амал жоқ. Азамат Қасым, Вячеслав Ветлугин, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, Хабар 24.